Өткен жылғы көктемдегі жүздесуден кейін бұл қайта бас қосқан екі ел көшбасшысы бұл жолы да маңызды мәселелерді тілге тиек етті. Кездесу Бейжіңдегі Мао Цзэдун кеңсесіне қарама-қарсы орналасқан Тяньаньмэнь алаңындағы халық бас қосатын үйінде өтті. Мәліметке сүйенсек, аталмыш ғимарат небәрі 9 айдың ішінде еріктілер көмегімен бой көтерген. Нұрсұлтан Назарбаев кеңсеге ойысқаннан кейін Си Цзиньпинді жоғарғы мемлекеттік шенге қайта оралумен құттықтап, екі ел арасындағы байланысты сөз етті. Начиная с 2012 года біздің қарым-қатынас өзгелерге шабыт беріп келеді. 2012 жылдан бері біз 18 рет кездесіппіз. Бұл дегеніміз екі жақты байланыстың жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Яғни әрі қарайғы қадамдарға жол ашып отыр. Осы уақыт аралығында 67 миллиард долларды құрайтын 127 келісім шартқа қол қойыппыз. Аспан асты ел көшбасшысын көңілге көтеріңкі болғандай тіпті ерекше ілтипат білдіріп, жүзінен жылы шырай үзілмеді. 21 ғасырдың ең ірі жобасы бір белдеу, бір жол бағдарламасы аясында іске асып отырған маңызды қадамдарды атап, екі арада сенімнің нығайып келе жатқанына ерекше назар аударды. Осы тұста айта кетейін, аспан асты елі Қазақстандағы экологиялық таза өнімдерге сұранысын арттырды. Си Цзиньпин сонымен қатар энергетика, мұнай газ кешендері, жаңа технологиялар мен цифрландыру, мәдени гуманитарлық қатынасқа да жіті көңіл бөлу керек екенін атап өтті. Тобықтай түйініне келсек, екі тарап кедендік қатынасты реттейтін ядролық материалдарды заңсыз өткізуге тыйым жасайтын, жеңілдетілген несие, қаржы мен электрондық сауда саласын қамтитын 9-ға жуық құжатқа қол қойды. Нұрсұлтан Назарбаев Қытай экономикасын көтеруге бағытталған бұл жиында парламент қолдауымен қайта сайланған премьер-министр Ли Кетсянды да құттықтады. Қытай алдында үлкен міндет тұр. Біз дос ел ретінде әрдайым кез келген бастамаларға қолдау көрсетуге даярмыз. Саяси және экономикалық қатынас бүгін жаңа деңгейге көтеріліп отыр. Сондықтан екі ел арасындағы байланыс барынша тиімді болуы тиіс. Қытай халқы Қазақстан президентін батырға теңейді. Мұндай пікірмен бүгін аталмыш ел парламентінің басшысы Ли Чжаньшу бөлісті. Маңызды құжаттарға қол қойылып, иықтан біраз жүк түскеннен кейін елбасы Қытай шенділерімен жүздесіп, жылы лебіздерге кенелді. Бүкіл Қытай халық өкілдері жиынының төрағасы Қазақстан парламентінің басшыларына сәлемін жолдады. Бізге сіздің орныңыз ерекше. Мен үшін ең сыйлы мемлекеттік қайраткердің бірісіз. Танымалдылығыңыз жер асып жатыр. Атыңызды әрбір Қытай халқының өкілі білет десем артық айтпағаным. Өз елімізде сізді сыйлағандықтан құрметті Әбішұлы жолдас дейміз. Мүмкіндікті пайдалана отырып, мәжіліс пен сенат спикері Тоқаев пен Нығматулинге сәлем жолдағым келеді. Сонымен қатар шара аясында екі ел көшбасшыларына Қазақстан мен Қытай бірігіп түсірген композитор фильмінің үзіндісі назарға ұсынылды. Кино желісі сонау Ұлы Отан соғысына жетелеп әкетеді. Оқиға Қазақстанда ғұмыр кешкен танымал композитор Сян Синхай мен Бақытжан Байқадамов арасындағы достық төңірегінде өрбиді. Басты рөлдерді Қытайдың белгілі актері Ху Цзюн, Юань Цюань Цзю Сюэ мен қазақстандық актер Берік Айтшанов сомдаған. Бұдан бөлік Си Цзиньпин бастаған топ Қытай халқының батырларына гүл шоқтарын қойып, аспан асты елінің алпауыт кәсіпкерлерімен жүздесті. Назым Мәліқызы, Дәурен Зарипов, Алматы телеарнасы, президент телерадио кешені көмегімен.